Достар, сәлем. Бүгін сізге құрамы 2-ақ заттан тұратын печенье рецептімен бөлісетін боламын. Қыздар, мед не обязательно, сол үшін 2-ақ нәрседен жасайтын боламыз. Ол үшін бананыңыз өте тәтті болу керек, езіліп тұрған болса да болады. Егер де бананыңыз көкпек свежий болып тұрса, онда мед қоссаңыздар болады. 1 шай қасық мед қоссаңыз болады. Осындай картошка езетін құрылғымен банан пюре жасап шығамыз. Мен алған бананым свежий және қаттылау болғандықтан, дәмі қатты тәтті болмағандықтан, осылай мен мед қостым. Одан кейін кунжут қостым. Қалауыңыз бойынша қосасыз, көп қосқыңыз келсе көп қосуға да болады. Осындай кондитерский пакет қолдансаңыздар да болады, немесе жай ғана қасықтың көмегімен істесеңіздер де болады. Мен осы формада да пісіріп көрдім, бірақ қытырлақ болу үшін тағы да екінші листін бір шығарып, жұқа қылып жайып шықтым печеньені. Қыздар, егер де печеньеңіз іші толықтай піссін десеңіз, өстіп жұқалап жайыпсаңыздар да болады. Сол кезде печеньелеріңіз қытырлақ әдемі болып шығады.